25, 26, 27, 28. Бул бир газ көзүн жумуп болмасаңчы. Көзүмдү ачып турмун ба? Карасай, жумуп турмун го. Онда бизде кавайтис тап жатырсың, а? Сону айтамын да, бул оюнду шынай ойномасаң түк те кызык эмес кой. Бека дустап ойносаңчы. Бекарыз адал ойномашса, көз жумады біз тығыламыз. Кыздар, неменеге бәрін маған жабылып кеттіңдер? Өздерің дұрыстап тығылсаңдар, күнде ойнаймыз. Ал сендер айналып келіп бір жерге жасырына бересіңдер. Жаттап алдың ғой, кімнің қайда барып жасырынатынын ше? Мен онда кеше тығылмадым. Иә, білем. Сен кеше мейірім жасырынған жерге тығылдың. Ал мен бүгін қайда жасырындым? Сен кеше аяу тығылған жерге жасырындың. Демек біз айналып бір жерге тығылып жүр екенбіз ғой. Яғни бізге жаңа жасырынатын жер табу керек. Міне, ерке қыз дұрыс айтады. А, таптым. Әлгі қала шетіндегі ескі үйге барайық. Той, ол жақсы ғой. Онда қуаласпақ ойнайық. Жүгіретін болсақ тоңбаймыз. Жоқ, ол үйде ешкім тұрмаса да, өздігінен қыста жылы, жазда салқын болады екен. Сол өтірікті, соны саған кім айтты? Әкем айтты. Сенбесеңдер жүріңдер көрейік. Жарайды, уақыт жоғалтпайық, достар. Кеттік. Достар, бұл жақ қорқынышты сияқты ойнамақ қояқшы. Иә, расында да әжем бұл жақта қорқынышты елестер жүреді деп айтқан еді. Қыздар, сол жамандық шақырмандаш, бұл да жай үй ғой. Иә, бұл сияқты адамдар тұрған мұнда қорқатыны ештеңесі жоқ. Қыздар, бегом қайда? Ха, қыздар, қорқып қалдыңдар ма? Түк те күлкілі емес. Басың ба, Бека, жанымызды алдың ғой. Ол сізді қорқып тұрғанда зәлемізді алдың ғой. Ой, сендерде айдың жарығында сонша қорыққандарың не? Болыңдаршы, ойынды бастайықшы. Так, Бегарыз, сен жұмасың, ал біз тығыламыз. Нешеге дейін сандайын? Алма жүзін құлпынай, біреуін танда. Алма? Онда алтысы рет санайсың. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Бека таба алмайтын жерге жасынайық. Бека бізді тауып алатын сияқты ғой. Неге? Егер біз жақсылап тұрсақ таппайды. Бека көзін ашып санайды, ол точно бізді көріп тұр. Аяка, жүрна бөлмеге жасынайық. Еркенас, есігін жайлап аш. Бека, есіктің дауысын естіп қойып жүрмесін. Аяка, мен қорқып тұрмын. Неден қорқасың, еркем жанымда мен бар емеспін бе? Не көрсек те соны көреміз. Жарайды, кеттік. Қыздар, үшеміз мына бөлменің ішіне жасырынайық. Мұнда келуге қорқатын едім. Мәссаған! Міне ғажап деп осыны айт. Вау, неткен әдемі қатар тізілген есіктер. Осылай тұра береміз ба? Қабелка келіп қалады ғой. Елу сегіз, елу тоғыз, алпыс. Болды, болмағаны қалды. Так, мына қыздар қайда екен? Мұнда шығар. Қыздар? Айттым ғой, бұлар бірден табады. А, демек тағы да көзін жұмбаған ғой. Бізді қайта тығылдырып отырғанымызды көріп тұрған ғой. Қыздар қазір дауыстарын естіп қояды ғой. Қыздар, бәрін осындасыңдар ма? Бека, тағы арандық жасап жатырсың.
Я олай болмайды ғой. Қаяққа тығылсаң да, таулар білесің ғой. Той қыздар сендер ғой біздің артымыздан келіп тұрған. Ән біліп қой енді. Сендер менен тығылсыңдар ма, мен түсінбедім. Бегарыс, тез тауып ала бермесеңші бізді. Ойынның қызығын кетіріп сен де бір. Қыздар, неменеге бір жерге жасырынып алғансыңдар? Айсананы тапсаңшы. Айсана болды шыға бер. Айсана қайдасың шыға бер. Бека Айсананы тапсай тығылып отыр о сенен. Айсана қайдасың? Айсана? Мына Айсана шашпау емес пе? Я, Айсананыкы ғой. Ал өзі қайдым. Жанам мастердің астына жасырынам деп еді. Әлде анау бөлмеде ма? Мен қарап көрейін. Қыздар, Айсананың шығатын ойы жоқ сияқты. Айсана өз тығылған жерінде ұйықтап қалған жоқ па? Жоқ, мен түсінбей тұрамын. Барлықтарымыз осы бөлмеде тығылдық қой. Әлде Айсана бірдетпей басқа бөлмеге кетіп қалды ма екен? Басқа бөлмеге кіретін болсам, оны Бека көретін едім. Мейірім қайда кетті енді? Жаңа ғана осы жерде жүрген еді ғой. Барлықтарын неге шеттерден кетіп жатсыңдар? Ол Айсана іздеуге кетті ғой. Немене? Айсананың қайда жасырынғанын білсеңдер, бағана неменеге айтпадыңдар? Айсана, қаяқта жасырынып отырсың? Айсана, шықсаңшы енді. Вау, неткен әдемі ойыншық. Неге де осындай болса ғой. Ай, жүгірмек неме? Қайда бара жатсың? Әкел бері. Неменеге қызымның ойыншығын рұқсатсыз аласың, а? Жүрсенің ұрлық шекенді әкеңе айтайын. Жоқ, Рая апай, кешірім сұраймын. Әкеме айтпақ қойыңызшы. Неге айтпайды екен? Әкешшен қайда жүгірмек неме? Жіберіңізші, ауыртыңыз ғой қолымды. Сол керек саған. Ана қолдарыңды сындыру керек. Ойыншыққа көзім түсіп кетті. Ұнаған соң алдым. Немене қазірден бастап ұрлық жасайсың? Үйде әкешшен сол нәрсені үйрете алмасаған? Ата-анама тіл тигізбеңіз. Олардың мұнда не қатысы бар? Мені кешіре салып жіберіңізші. Енді олай қайталанбайды. Мен өткенімді қайталамауым керекпін. Әкеме уәде берген едім ғой. Ұрлыққа түспеймін деп. Сондықтан бұл жолы ойыншықты алмағаным дұрыс. Рәке, қалайсыз? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Саған мына ойыншық ұнады ма? Жоқ, Рәке. Мен бұл ойыншықты ұрлағалы жатырған жоқпын. Ой, кім айтты саған ұрлағалы жатсың деп? Тілің дәттісінен сенің. Егер саған бұл ұнап жатса, сыйлыққа ала ғой. Рас па? Әрине. Рахмет, Рая әпке. Алтыным сол. Ұнады ма бұл саған? Иә, әрине. Ей, Айсана мен Мейірім деп мына есікке тығылған болса, мен келе жатқанды байқап қояр едім ғой. Екеуі де осы үйде жоғалып кетіп отыр ғой. Демек, бұл жерде бірдеңе бар. Я, анау есікте іштен не бар екен? Қаны көрейік. Мама, құтқарыңдар! Достар, қайдамын мен? Айсана, саған не болған? Айсана, сенде барлығы дұрыс па? Қыздар сұрақтың астыңға алмайықшы. Мен есіктен шыққанда бірден осында келіп қалдым. Мен түс көрген сияқтымын. Мені оятыңдаршы, достар. Жоға қайдағы түс? Қарасай мұны. Ай, жайшым шыштаңшы, Бека ауырттың ғой. Исодан осы уақытқа дейін қайда болдың? Не деп қалжыңдап тұрсың? Я, достар, бұл есіктер жай есіктер емес, сиқырлы есіктер. Сен есіңдер ме? Мен өткен шағыма барып келдім. Немене? Сенбесеңдер қараңдар. Мейірім, сен де өткен шаққа барып келдің бе? Я, дәл солай, бұл есік сиқырлы есік. Ол өткен шаққа алып барады. Және де осы шаққа қайтада аласың.
Майны қызық. Сонда қалай қалаған өтке жаққа орала аламыз ба? О, онда мен кеттім. Э, тоқта. Біз тұрғанда сен қайда барасың? Мен бірінші кірем. Енді сен бірінші кіресің. Мен кірем. Мен. Одан да сөйлеп жасап шешек. Мадина, Мадина. Бека, бұны қойшы. Тұшталамаз. Үй тапсырмасына дайындалып отырсаңдаршы, қазір барлығынан сұрайын. Кім лақтырған? Мен. Сабақта ойын ойнамай, тапсырмаға дайындалып отырсаңдаршы. Апа, мен саған айтсам болады ма? Жоқ, Бека арыс айтады сабақта. Мұғалім, не үшін мен? Айсана айтам деп жатыр ғой, соған сұрасаңызшы. Сен неге айтпайсың? Көңіл күйім болмай тұр. Аа, онда сабақ сұрамас бұрын сенен бірінші көңіл күйіңді сұрайық? Иә, сұраңыз. Жандосов шық тақтаға. Шыға алмаймын. Онда саған екі. Не? Директордың баласына екі қоя алатындай дәрежеге жеттіңіз бе? Тұр орныңнан. Тұра алмаймын. Мен өткен шағымда әкемді ұятқа қалдырған едім. Уақытымды босқа кетірмей, үй тапсырмасына дайындалып отырайын. Қазір апай сұрағанда жауап берем. Қане, үй тапсырмасын кім айтады? Мұғалім, айтсам бола ма? Иә, әрине келе ғой. Тынышталамаз, бек арыс тыңдайық барлығымыз. Сұр болып түсі суық қаптайды аспан, күз болып дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін, тойғаныма, тоңғаныма, жылқы ойнап, бие қашқан, тай жарысқан. Жарайсың, Бек арыс, отыра ғой. Келесі кім айтады? Айсана, тақтаға шық. Қыздар, мына алған жаттарымызды қазір үзілісте жеп алайық. Иә, солай жасайық. Қыздар, бүгін Мадинаның туған күні екен ғой, Инстаграмға салып қойыпты. Онда мына бүкіл алған заттарымызды Мадинаға берейік, қалай қарайсыңдар? Дамыған ақым. Мен де келісемін. О, привет, Мадина, туған күнімен. Туған күнімен, Марикош. Туған күнімен, міне, нарт саған алдық. Ойлайсыңдар ма, мен мынандайды жеймін деп ойлайсыңдар ма? Нарды мысықтай жемейді ғой. Жарайды, аласадан көргендеріңе рахмет. Сол кезде қайтер жасаған екен ғой. Енді суға қайталанбай. Ата? Ау? Сізге анекдот айтып берейінші? Айта ғой, балам. Бір баяғыда түрік мысық бопты. Содан? Болды, бітті. Осымен болды ма? Бұның несі күлкілі? Ата, түрік мысық болмайды ғой. Ай, яс, солай екен ау. Ата, сіз неге түрге отырғансыз? Анам бұл жақта әкені отырады деп айтқан еді ғой. Кешір, айналайын. Кешір. Ата, сіз айтып едіңіз ғой, түрге үлкен адамдар отырады деп. Иә. Yeah. Сонда мен әкем сізден үлкен бе? Жоға. Ата, қарттар үйі деген не? Оны неге сұрадың, балам? Жай кеше папа мамам сізді қарттар үйіне өткіземіз деген әңгімелерін естіп қойдым. Ол демалыс орын ба? Балам. Ол сондай демалыс орны. Ата, қуанышта жылап жатсыз ба? Кереметтер болған ғой, мен де сізбен барайыншы. Жоқ, айналайын. Ақылым менің, құлыншағым менің. Сен сабағыңды жақсы оқы, өте жақсы оқы. Жарай ма? Ертең өскеннен кейін бәрін өзің түсінесің.
Ерке жаным, құлыным менің. Ой, ой. О, қызым балам, не қып тұрсың? Жүріңіз жерге отырыңыз. Жүре қояйын. Жерге үйдің үлкені отыру керек емес пе, ата? Ой, ақылдым менің. Айналайын. Ата, мен бүгін әдебиеттен 5 алдым. Ой, рас па? Ендеше маған сол өлеңді тағы да бір оқып берші. Қарағым, оқы-оқы босқа жүрме. Ойынға құр қаласы көнібімі. Оқыма қуған балаларға жолама шақырса да қасына ерме. Бәрекелді. Өркенің өссін, айналайын. Өркенің өссін. Немене, сонда мен өткен шаққа өте алмадым ба? Аяу, қайдағы өткен шақ? Қазір Бека келіп қалады, тығылсаңшы. Жоқ, мен өткен шағыма баруым керек. Аяу, қайда өткен шақ? Арамұшқалар, өздерің барып алыңдар, я? Енді мені алдап тұрсыңдар. Аяу, мұның не? Тыңшта ойынның шырқымыз басаңшы. Бәріне сендер кінәлісіңдер. Аяу, қалжыңдайтын уақыт тапқан екесің. Қазір Бека келіп қалады, тығылсаңшы енді. Жоқ, мен қалайда осы насихылы есіктен өткен шағыма өтемін. Мен де ауысқанда қыздар өзім жөнелікші. О, ашылды, кеттім, іштерім күйсін. Немене, мен қайтадан осында келдім бе? А, тоқта, бұл қазіргі шақ. Қазір қайтадан өтсем, өткен шағыма ораламын. Ех, бат қыздар, бір жерлерінде ауыртып алдыңдар ма? Шық шыр өлінен бейгарыз бірауы жасыз сондап жатырсын. Не айтып тұрсын, аяу? Бәсе нені, менен жақсы білесіңдер ғой, секырлы есікпен өздерін өткен шақтарына барып алдыңдар. Қайдағы секырлы есікті айтып тұрсын өзін? Сендер өздерін барып алдыңдар, я? Енді түк болмағанда мені мазаға етіп отырсыңдар. Той, мынау қашан шығады? Бека, сен емес, мен барамын аяуымнан соң. Неге сен айсыңдар, мен барамын. Қыздар қойындаш, бірінші аяуым келсін. Бәріміз бірге кіріп кетсек болмай ма екен? Мен сендермен барғым келіп тұрған жоқ. Біздің де сенімен барғымыз келіп тұрғаны шамалы. Достар, мен қайттан кіремін. Сен бізден кейін барасың. Жоқ, мен сендерді күте алмаймын. Олай болса, мен барамын. Мен де барамын онда. Бірінші бұндай емес еді ғой. Иә. Сиқырлы болмай қалған ба? Нау есікте сиқыр бұрында болған ба? Егер болған болса, жаңалықтарда шығып біз еститін едік қой. Түс көріп жатқан сияқтымын. Енді бұл есіктің сиқыры қайттан пайда бола ма екен? Сиқырдың ізі де таппады ғой. Тіпті өткен шағымызды барып келеміз жайында бірде-бірде дәлеліміз жоқ. Ең бастысы біз өз қателігімізді мойындап сабақ алдық. Сиқыр қайда жоғалып кетті? Өткені біз кезексіз кірдік. Сиқыр тағы пайда болса, кезектесіп кірейік, достар. Аяу, сен ғой бірінші бастаған. Соны айтамын да, біз негізі кезекпен барып отырғанбыз, бірақ аяу келді де бәрін бұзып жерді. Қайда бастағандар, қыздар? Сен кім айсың? Барлық қалай? Қыздар, бұл қойындар. Түй, бәрі сендерің кесірлерін. Кезекпен кірсек, бұғындай жандай болмайтын еді. Неге мен кірген кезде бәрін жабылып кеттіңдер? Аяу, сен ғой кезегіңді күтпей сабырсызданған. Тағы да өткен шағыма барамайтын болдым, өкінішті. Өткені сен арам ойнайсың. Қыздар, қойындаршы. Бәрібір өткенді өзгерте алмаймыз. Одан да қазіргі сәтпен өмір сүрейік. Иә, дұрыс айтады. Өткенді де, болашақты да қойып, дәл қазіргі сәтпен өмір сүрейікші. Біз бұл жаққа жасырынбақ ойнау үшін келдік емес пе? Иә, дәл сол жерінен жалғастырайық. Бекарыс, сен жұмасың. Алма жүзім, құлпын ай, біреуін таңда. Жүзім? Онда жүзге дейін сана. Қыздар, қараңдар, сиқыр пайда болған сияқты. Кеттік бә?
бәріміз керек. Бекамызды жүрші таппайтын сияқты. Әлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.